Жолаушылар тасымалының барлығына шектеу қойылды. Тек ресми тіркелген такси қызметімен қаланың ішіне және сыртына қатынайтын автобустардың жүруіне рұқсат. Десе де маршруттар саны 50%-ға қысқарып, тек кешкі сағат 7-ге дейін тасымалдайды. Жолаушылар саны автобустаға отыратын орындар санына сай болуы керек. Карантин аймағы мен елді мекендер арасында жүріп тұруға тек санитарлық-эпидемиологиялық қызмет, медициналық қызметкерлер мен жергілікті атқарушы билік өкілдеріне ғана рұқсат. Ол үшін жұмыс орнынан жұмыс берушінің қолы қойылған және мөр басылған арнайы анықтама қағаз болуы керек. Кәмелеттік жасқа толмағандардың үлкендерсіз жүруіне болмайды. 65 жастан асқандар өзін өзі оқшаулап, үйден мүлдем шықпауы тиіс. Респираторлық инфекцияның алғашқы белгілері пайда болса, бірден жедел жәрдем шақыру керек. Выход с мест проживания жителей. Ел президентінің жарлығымен Қазақстан Республикасындағы төтенше жағдай режимін қамту жөніндегі мемлекеттік комиссияның шешіміне сай төтенше жағдай режимін сақтау керек. Үйлеріңізден шықпаңыздар. Тек азық-түлік, алғашқы қажетті тұрмыс заттарын, дәр-дәрмек алу, жұмысқа бару, медициналық қызметке жүгіну үшін ғана сыртқа шығуға болады. Балалармен үйден 500 метр қашықтыққа дейін ғана серуендеуге болады. Оның өзінде тек жарты сағатқа дейін ғана рұқсат. Үй жануарларын серуендеуге шығарсаңыз да дәл осы ережеге бағыну керек. Ақмола облыстық полиция департаментінің бастығына үй карантиндегі көшеге шығуға рұқсат етілмеген тұрғындар тәртібін қадағалауы қажет. Өңірдің жауапты ведомстволары мен бас санитарлық дәрігері тұрғындарды карантин режимін қатаң сақтауға шақырады. Жағдай өзгеріп жатса, қосымша шектеулер енгізілуі де мүмкін. Бұл қаулы 8 сәуір түнгі 12-де өз күшіне енеді. Айгүл Мырзағалиқызы, Сәния Көпжасарова, Дархан Сағын, Көкше ақпарат.